таулардың қатпарындай жырым бар бабалар хаттарындай әжімім бар иә дұрыс енді Хэллоуин мәселесі бітті мән жайдың барлығын әдемілеп Шахмырза өзі түсіндіріп берді көріп отқан кішкентай көрермендеріміз үшін осы сабақ болды деп ойлаймын жайық және де біздің айтатын бір мәселеміз бар Шахмырза иә кешегі мәселеге байланысты талай хаттарды алдық құрметті көрермен енді біз де ақымақ емеспіз біз де түсінеміз кеше негізі Айсажанға ашуланам деп талай бүкіл шындықтарын жайып салған Жанэльге неге шара қолданбайсыздар өйткені енді факт бойынша дұрыс айтасыз Жанэль де кәдімгі жігіттің жұбы бар екендігін біле тұра тағы да бұл сөзге қимай отырым бар ғой қазір айтсам ауыр болады негізі бар ғой өте қызық бір дүние болып жатыр Жанэль өзің алшы микрофонды ақты ақ қараны қара деп атайын десең жылап қаласың ба деп қорқамын өйткені Өзің аташ мысалы, қара. Айрандай ұйыған қыз бен жігіттің ара қатынасына араласып, жігітпен кездесіп жүретін, одан сақина алатын қызды не деп атайды? Сақина Медина келмес бұрын болған деп түсіндірді. Келмес бұрын ба? Сен өзің айттың ғой, Мединамен кездесіп жүргенде, кездесуге шыққан еді. Енді сол Мысалы, ерлі зайыпты күйеуі мен әйелінің, жаңағы күйеуі мен әйел екенін біле тұра күйеуімен кездесіп жүрген келіншекті кім деп атайды? Өзің айтшы, мен айтсам қазір ренжисің, сондықтан өзің айт. Шахмырза, мен түсініп тұрмын, өзім қатемді түсініп тұрмын. Жоқ, қате түсіндің бе, жоқ па деген сұрақ емес. Не деп атайды? Этимологиясын айтшы маған. Қандай сөз қолданады ондай адамға? Көңілдес деп айтатын шығар. Көңілдес деп айтатын шығар. Басқа не деп атауы мүмкін? Біз негізі көп деген жағдайларда кәдімгі мынандай ойға келеміз. Қойы біздің арамызда қалай енді? Біз айтамыз, мысалы, бір көңілдес болып жүрген, немесе ашына болып жүрген, немесе мысалы, күйеуі 4 баласын тастап бір әйелге кет қапты. Мәссаған ол қандай әйел, яғни ол аспаннан аяғы салбырап түскен сияқты қабылдаймыз да. Жоқ, олар кәдімгі біздің арамызда өсет, кейбіреулері тіпті біздің туысқанымыз да болуы мүмкін. Біздің үйімізде бір тәрбие көруі мүмкін. Жалпы қалай негізі? Бұның барлығы неден тамыралады ғой енді? Қоршаған ортаңнан, өскен жеріңнен. Мен мысалы ерестетпеймін бір ана отырып қызына тақ қызым, мен саған бір сыр айтайын. Қызы бар жігітті табасың, содан кейін оның басын айналдырасың, үйленген болса тіпті жақсы, ажырастырып ал, содан кейін өзің тиіп ал оған деп бір ана айтпайтын сияқты маған. Сөйтіп ерестейді. Айтқан жоқ қой ондай сөзді? Жоқ ондай, ештеңе айтпады, және анамда бұл жағдайдан бейхабар болған. Бейхабар екеніне енді кішкене күмәнім бар, ел алдында болып жатқан дүниелер ғой. Бірақ енді қараш, анаң айтқан жоқ, әкең де үйтіп өсірген жоқ деп ойлаймын енді. Қайдан шықты бұл өнер? Ұнатып қалдым, бәлкім сол себепті сондай болған шығар. Ұнатып қалдың түсінікті. Мынандай қорқыныш болмай ма? Мәссаған, ұнатып қалдым, бірақ кездесуге шықсам, мен қазір өзім кәдімгі көңілдес атанып кетем ғой деген сияқты қорқыныш болған жоқ па? Неге өзіңе рұқсат бердің? Мен мысалы қатты бір, мысалы Камиланың телефоны сияқты телефон үлгісін жылдар бойы аңсап жүрген болсам да, ұрлап алсам, ұрлықшы болып атанам ғой деген жаңағы бір сасық атаққа е болғым келмейді де, қойшы деп кәдімгі. Одан да өзім сатып алайын деймін. Мысалы, логика бойынша. Тура солай мысалы. Ұнатып қалдың, бірақ қазір кездесуге шықсам, ертең біреу көңілдес десе, жауабымды бере алмай қалам ғой деген ой болған жоқ па? Негізді болды. Өйткені көрермен айтатты, бірдеме қып жазалаңыздар деп. Білмеймін, менің ойымша, есті адамға сен көңілдессің деген сөздің өзі ең ауыр жаза. Сол сөзді ақтай алмай қалса, жоқ, онда емес екен ақтай алмай қалса. Бірақ, есті адамға деп бекер айтқан жоқпын. Өйткені, білмеймін, Жанэльге қатты жаза емес сияқты. Қалай жалпы көңілдес деген ерлікпен өмір сүру? Шахмырза, негіз мәселе былай болған, енді Айсажан сыртта басқа нәрсе обещать еткеннен кейін Мединамен ондай қатты серьезно жоқ дегеннен кейін үйтіп ойлаған. Жанэль, қайталап айтамын. Шынымды айтсам маған бәрібір сыртта не болған. Маған шынымен де бәрібір. Яғни сот үкімі шығады ғой. Сол кезде сот неге бұл адамды бұндай жазаға кесіпті деп ешкім ойламайды. Енді сот үкім шығарды ма демек, солай факт. Көңілдес деген атаққа ие болдың ғой, бұл да факт. Неге екені уже қызық емес елге. қалай екен? Өте ауыр. Ауыр ма екен? Демек, өзің түсінесің ғой, бұның жауапкершілігі ертең қандай болатын? Ертең күйеуіңнің көңілдесі болса да, сен ол әйелге ештеңе деп айта алмайсың. Ол да айтады ғой, Жанэль, кешіріңіз, біз бір жылдан жүріп өттік. Мен де ұнатып қалдым шын жүректен. Сіздің күйеуіңіз де маған жалған үміт сыйлады. Мен не істеймін? Сіз мені түсінуіңіз керек деген кезде. Түсінесің бе? Жоқ. Жоқ. Неге саған келгенде түсінуге ме? Мединаның мүддесі тапталған кезде түсіністікпен қарайық. Жанэль ғой өйткені. Ал сенің мүддеңді біреу таптаған кезде онда түсініспейік ешкіммен. Солай ма? Жалпы бумерангның заңдылығына сенесің бе? Иә, сенемін. Сенсең не істеп отырсың онда? Өте қауіпті бұл дүниелердің өзі. Өйткені мысалы Айсажанның да мысалы несінен байқап қалдым жаңағы әлеуметтік желісінен. Кеше ғана таныстық болды, уже тоқтап қапты. Білесің бе? Хабарың бар ма? Кешегі танысқан қызымен уже тоқтатып тастаған. Неге? Иә, негізінде біз кеше сырласып кафесінде отырғанда енді сөйлес процессе разговора түсіндім да, что бұл адаммен уақытын алмай қояйын, жүрегін қинамайын, сразу тоқтата салайын деп шешімге келдім. Я мен танысты тоқтаттым, үміткер күтемін. Үміткер күтеді екен жігіт. Ал енді не істейміз енді, Жанэль? Өзіңді өзің жазалашы. Білмеймін, қандай жаза қолдансаңыздар да басыма көтерем қолмен істегенді. Типа бәріне дайынсың. Солай ма? Жоқ енді, типа болғанда дайын ғой, енді дайын емес болып басқа не істейді енді мынандай сөздерден кейін. Біз жаңағы жазаны ойластырдық қой, кеше түні бойы. Мен бүйтіп ойлаймын, біз қазір жазаны айтуын айтамыз. Қанша уақыттың ішінде бұзат деп ойлайсың бұл шар? Енді ол ары қарай санасына қарай. Менің ойымша бір аптаға жетпей бұзады. Мүмкін бұзады, мүмкін бұзбайды. Кім біледі енді? Алла тағала ғана біледі. Бұл жерде Жанэль барып, айс сен деп Жанэль барған жоқ, айстың өзі келді Жанэльге. Көрермендер бізден Жанэльді жазалаңдар деп сұрап жатыр. Бір жағынан, екінші жағынан қараш мысалы, менің әйеліме кез келген әлемдегі жігіт мен мына қызды тартып алам деп қарауы мүмкін. Мен ол жігітке айтам, мен талғамың жақсы екен шын мәнінде, мен де бұл қызды 300-дің ішінен таңдап алғам. Бірақ мен әйелім деп таңдап алдым ғой бұл кісіні. Бүкіл әлемнің жігіттері жаңағы бірігіп жүрегін жаулаймын десеңдер де, сендерде мүмкіншілік жоқ, өйткені мен қасымдағы адамға сенемін деймін. Шахмырза, ал егер біреудің қолынан келсе, мен жігіттерге не деп айтам? Қасымдағы адамым берік болмасын. Маған келген жүздеген хаттардың ішін ерінбей оқып шықтым. Және 99% көрермен неге Жанэль жазасыз қалды деп сұрап жатыр бізден. Мен бір нәрсе айтсам бола ма, Шахмырза? Мен ойымша, мен жалғыз Жанэль мына жерде жазу алу керек емес. Мен ойымша, мен де жазалау керек. Мен ойымша, екеуміз қаласаң сені де жазалайсың. Мен қалайын, мен де жазалаңыз, пожалуйста. Бұл үкім екеулеріңе де жаңағы ортақ болу әбден мүмкін. Мен Жанэльге берген жазаны өз еркімен Айсажан сол жазаны өзіне алғанын қалаймын. Хотя бұл осы жерде жігіт болды. Түсінікті. Бізде мысалы екі адамға береді. Бұл жақта енді махаббат алаңы ғой, просто балаларымыз махаббаттың буына мас болып өздерін істеген білген жоқ. Сондықтан объективті түрмен екеуіне де кешірім беруген қалаймын. А былай олай болмаса, давайте дауыс беріп жатқан, жазып жатқан адамдардың ішінде әйелдерден емес, еркектерден сұрайық, қандай жазалану рұқсат па, рұқсат емес пе? Өйткені әйел адамдар көбінесе эмоциямен қарайды ғой бүкіл тақырыпқа, бүкіл мәселеге ше. Бүкіл 70%, 100% бізге комментарий жазып жатқан нәрселердің бәрі әйел адамдар. Сондықтан шешімді басқа біреулерге айтек, қандай жаза берілу керек? Біздің жазамыздың негізі мағынасы мына дүниемен де байланысты. Қандай әңгіме болмасын, Жанэль есімі атала береді. Жанэльдің қатысы болсын, болмасын. Жалпы Жанэль. Ортаға шыққан жұптардың барлығында Жанэль мәселесі бар. Кеше Нұрсұлтанда. Иә, кей жерде Жанэль мүмкін кінәлі шығар, бірақ кінәлі емес жерлерде де әйтеуір Жанэльдің есімі аталып жатады. Білесіздер ғой. Жанэль кеше айтты, мен шаршадым бұл дүниелерден. Жалпы неге менің есімім атала береді деп. Және сол дүниеге де байланысты емес пе жалпы? Иә, өйткені Жанэль шаршаса да өз еркімен бұл дүниелерден бас тарта алмайды екен. Қызық негізі. Мен егер мысалы білмеймін, сүт ішіп аллергиям ұстаса, ойлаймын ғой, так, сүт ішпеу керек шығар, бәлкім содан бастау керек деп. Жоқ, мен сүт ішуді тоқтата алмайды екен, бірақ аллергиямен күресуім керек деген сияқты дүниені таңдап отыр. Qanday jaza kesar eding o'zing aytchi? Bilmayman. O'zingni qiymayotsan-ku. Jazaga. Jaraydi, bitik. Biz jalpa әр сөздің, әр істің бір мағынасы болғанын қалаймыз. Бүгінгі Хэллоуин мерекесі сияқты да. Әр істің түбі қайдан ал, тамыры қайдан жатыр деген сияқты. Осы таныстыру алаңына келіп, мен өмірде ешкіммен танысалмай жатырмын. Сол себепті осы ел алдында маған тексерілген адам келсінші, берік махаббатымды құрғым келеді деген ниетпен сіздерді жинап отырмыз. Барлықтарың осы сол ниетпен келе жатсыздар деп айта алмаймын. Оған мысалы кеткен соңғы 3 қатысушының әрекеттері дәлел. Бүгін кешегі ғана айтқан Жанэльдің әрекеті дәлел. Айсажанның есінеп жатқан мысалы бұл мәселелердегі маңызды деп қабылдамай кәдімгі менсінбей отырғанның өзі дәлел. Сіздер бұл жаққа менің ойымша махаббатсыз деуге келмеген сияқтысыз кейбіреулеріңіз. Сіздер бұл жерге кәдімгі бір қызық көріп келген сияқтысыз. Яғни қызық деген қалай? Бір ортаға еңем, күнде біреумен кездесем, кәдімгі қызық болады, әлеуметтік желімді дамытам, қыдырам. Оны қайдан байқаймыз? Қатысушымен кездестім бе? Уақытым болған жоқ. Не істедің? Қатысушылармен бірігіп бартерге бургер жедік. Яғни приоритет сіздерде қатысушылармен кездесіп бартерге бургер жеу. Түсінікті, өйткені бір-бірлеріңді белгілейсіңдер, оқырман сандарын көбейет, үйтет, бүйтет. Жазаласақ сол тұстан жазалайық деп ұйғардық. Және онда былай болсын. Айсажан, Жанэль, екеулеріңізге ортақ жаза. Ешқандай жағдайда, ешқандай сылтаусыз, ешбір қатысушымен мына студия шеңберінен басқа бір жерде табылуларыңызға тыйым салынады. Ешқандай. Ұлы болсын, қызы болсын, әлеуметтік желіде бірге табылуға, бірге тик-ток түсіруге, бірге рилс салуға, бірге сторис жасауға, бірге қыдыруға, бірге тамақтануға. Яғни, бұлай түсіндірінші, сіз бір жерде тамақтанып отырған кезде, Жанэль, немесе Айсажан, сол жерге Данияр кіріп келді ме, сіз тұрасыз да кетіп қаласыз. Сол жерге Дилбар кірді ме, тұрасыз да кетіп қаласыз. Мүлдем мына студия шеңберінен басқа ешқандай жағдайда қатысушылардың ұлы болсын, қызы болсын, кімі болсын, оны болсын, ешқандай әрекетте бір ортада болуға, сөйлесуге, әлеуметтік желіде тілдесуге, тікелей эфирмен сөйлесуге, ортақ стримге кіруге, тікелей эфирге кіруге, ортақ сторис салуға, тіпті әлеуметтік желіде бір-бірлеріңмен сторис арқылы тілдесуге де тыйым салынады. Нақты екеуіңе. Саған және саған. Уақытын айтпаймыз. Жоба қатысушысы болған уақытқа дейін. Егер бұл шарт бұзылатын болса, сол сәттен бастап, бұзған адам жоба қатысушысы емес. Жанэль, біреудің көлігін тегін такси ретінде пайдаланып, мен мына бір остановкаға дейін жетіп қалдым деген әңгіме жоқ. Сен ешқандай қатысушының көлігіне де отыра алмайсың. Студияның табалдырығынан шықтыңдар ма? Бітті. Ешқандай дүние сіздерді байланыстырмау керек. Айсажан, сенің де көлігіңді пайдаланып, ешбір қатысушы сенімен бірге жаңағы жолдас бола алмайды. Шын айтам, қатысушылар. Отырдыңыздар ма Айсажанның көлігіне? Кез келген жан осы жердегі Айсажан жобадан кетеді. Қатысушылар үшін минус бір көлік. Жаңа болса да, кәдімгі, жақсы болса да. Я, минус бір жұмыс кенже, дұрыс айтасың. Минус бір жұмыс болып тұрған да жерде, мен жұмыссыз қалып тұрмын. Я, жұмыссыз қалып. Тұрш отыра берсең қайтеді. Қанағаттандыңыздар ма? Менің ойымша ең күшті жаза болды деп ойлаймын енді екеуіне де. Потому что дәл осы жаза болмаса екеуі түсінбейтін сияқты. Осының арқасында хотя бы кішкене түсінсе екен деймін, жаза болмаса түсінбейтін еді деп ойлаймын. Я, Шахмырза, мен жаңа айтып өткенде қолмен сенді баспен көтеруге дайынмын, сол үшін істеймін. Негізінде ең жақсы шешім. Алда тағы да бұл жазаны басқа қатысушыларға да қолдануымыз мүмкін. Жазалардың тағы бір түрі, мен тіпті қолмен жасадым, оймен көтеруге дайынмын деп ұрандатып отырған адам. Жоба сұранысы бойынша әлеуметтік желісінде өшіруді талап етуіміз мүмкін. Шахмырза, бұл жерде Айсажан өзіне жазан өзіне өзі қабылдап отыр ғой негізі. Бұл жақта қазір Жанэль есіміне мен де барым ғой деп қосылмаған кезде Айсажан негізі бас тартуға болатын еді ғой Айсажанға. Бұл қатысы жоқ еді ғой. Айсажан қатысы бар әуелгі баста, өз айтқаны дұрыс болды. Жігітше, мен де бармын бұл әңгіме. Жоқ, негізі Айсажан негізі ауыр жаза болады, өзіңе қайтып алсаң болады, бұл жазаны бағана. Жоқ, енді қайтып ала алмайды, жайық. Қызықсыздар сіздер, жоқ, енді қайтып ала алмайды. Өмірде барлығы сен шешкендей шешілмейді. Если былай қарасақ, ережені бұзған ғой, енді нормально қабылдаймыз. Айсажан, қазір сендер солай қабылдап отырсыңдар ғой, негізі қатты қиын болады. Бұл жақта әлеуметтік желі қиын жол, дұрыс жол дейді ғой. Әлеуметтік желі белсенділік емес, просто адамгершілік тұрғысында біз уже араласамайсыздар. Ешқандай қатысушымен, ешқандай жерде тіпті сөйлесуге, тілдесуге әлеуметтік желі қандай жер болсын, мүлдем қатысушылармен бүкіл байланыстар. Я мен сіздерді құрметтеймін. Сосын шарт болса қабылдаймын, әрине көтеремін, сатып етемін, я. Жанэль, сен де қабылдайсың? Я қабылдаймын. Бұл жерде қатысушылар деген кезде бұрынғы қатысушылар да бар тізімнің ішінде. Естеріңізде болсын. Айсажан екеуміз. Тұра тұрыңыздар. Бұл 4-ші маусымның қатысушысы ғой. Сонымен тамақтандық деген сөздер жүрмейді. Бұл өткен маусымның қатысушысы ғой. Мен бір жаққа барсам, Мәриям жүр екен деген сөздер жүрмейді. Жобаға байланысы бар. Кез келген маусымның қатысушысына бұл талап жайылады. Мен түсінген бойынша, сонда Айсажан ешқандай қатысушымен араласпау керек па? Или тек Жанельмен ба? Жоқ, ешқандай қатысушымен. Ешқандай қатысушымен. Не тыңдап отырсыздар дейді ба? Жоқ, тоқтай тұршы, сөйлеп жатырмын ғой, жайық жағаласпай. Бірақ жобаның сыртындағы өміріне жобаның не қатысы бар деген менде сұрақ бар да? Жобаның сыртындағы өміріне жобаның не қатысы бар деген ойды біз де түйген едік, бірақ Дилбар, сіздің айналаңыздағы бүкіл қатысушылары бар, жігіттеріңіз бар, достарыңыз бар. Барлығы жобаның шарттарын, қадірін, бір болайық деген есімін жермен жексен етіп, кәдімгі бір шаңға тұрарлық дәрежеде көрмегеннен кейін, я, енді жобаның сіздің жеке өмірлеріңізге тікелей шаруасы бар. Жауап қанағаттандыра ма? Егер сіз қарсы болсаңыз, Дилбар, есік ашық шығып кете берсеңіз болады. Жоқ, негізінде дұрыс шешім, өткені кеше ғана осы 4-ші маусымнан бір кісі жазған еді. Сол үшін мен ойымша дұрыс шешім, енді дұрыстап өздері білетін шығар, что енді мен осындаймын, жазбайды ма? Иә, 4-ші маусымның бір қатысушысы, қыз баласы, менің есімде болса, ол тіпті балапандары да бар жан. Біздің Айсажанға жазып, жаңағыдай кешкі асқа шақырған екен. Айсажан бас тартты. Бас тарттың ғой сен, е? Әрине. Дұрыс шешім қабылдағансың, және бізге де жіберді. Сондықтан құрметті бұрынғы маусымның қатысушылары, сіздерге де бір үндеу болсын. Айсажанды енді кешкі асқа шақырмай қойсаңыздар болады. Өйткені ол іс-әрекеттеріңізбен жобадан шығып кетуі мүмкін. Тек қана үміткер болып келе аласыздар. Үміткер болып келе аласыздар. Сенің шақыруымен емес бірақ. Иә. А Шахмырза видео түсіруге де болмай ма? Болмай. Ой, түсінбейсіңдер ма? Қазақша айтып тұр. Болмайды. Жоқ, ағылшынша айтсын. Күлбаны қой ғой, бас тесу құлақ. Мен Кенжені түсінемін, ол жұмысы. Мен Дилбарды түсінбей отырмын. Жанельмен және Айсажанмен енді байланыста болуға саған тыйым салынды. Қиын ба? Жанельді қимай жатсың ғой, е? Жоқ, не ғой, просто біз кеше видео түсіргеміз ғой, соның жағасын түсіреміз ба деп олап отқам, негізі. Түсір алмайсыздар енді. Кеше бірінші бөлім ғана болған, біз ойлағамыз. Енді актерларыңызды ауыстырыңыздар, сен басқа бір қыз тап, сен басқа бір ер азамат тап, сөйтіп жалғастырыңыздар. Кинода да мысалға басты рөлдегі азаматтар ауысып кете береді, актерлар, онда тұрған ештеңесі жоқ, көзің үйреніп кетеді, ары қарай қарап жүре бересің. Сериалдарда да мысалға оған қарағанда сіздер бірақ сериясын түсірдіңіздер ғой, енді ондай қатты не болмайды деп ойлаймын. Сондықтан осы жазаларыңыз, Айсажан енді өзі мен деп кіріп кетіп тұр ғой, негізі Жанельдің есімі атала бергеннен кейін Жанельге осындай жаза берейік деп едік, бірақ жарайсың Айсажан, негізі сен де лайықсың бұл жазаға. Бұлай болады ертең. Сендерді жобадан шығару үшін қатысушылар әдейі қастарынан шықпай қойу мүмкін, әдейі бұл кездесулерді ұйымдастыру мүмкін. Айсажанды түсінем, бірақ Жанэль ертең бұлай жауап береді. Шахмырза енді ол жазды, мен жауап берді, мен не істеймін деп. Қабылдамаймын ол жауапты, бірден айтамын. Я сразу айтайын, жазбай-ақ қойыңдар, жауап бермесем ренжу жоғынан. Иә, осындай шартты қабылдадық. Менің ойымша кәдімгі танысудан көрі, махаббаттан көрі, әлеуметтік желідегі танымалдылық пен арзан атақты артық көрген адамдар үшін ең ауыр жаза осы шығар. Жарнамадан кейін, жобадан кеткен Камиламен біздің жаңағы қатысушымыздың қарым-қатынасы не болып жатыр? Анасы қарсылығын танытты ма? Жоқ па? Бағдаулет не дейді жарнамадан кейін?